Так, дагы да бир кыйык конуска арналган эсеп экен. Сону берейин, как раз эртең соору болот, согунда дайындалып аласыңдар. Мине тур, алдарыңызда тек дөңгөлөк конус табанын шеңбер узундугу. Тек деген кадимки конус балдар. Конусузак, кадимки конус. Осунун шеңбер узундугу 40 пи экен. Энди биз билебиз, мынанын радиус r болатын болса, мына шеңбердің ұзындығы, яғни c тең 2 pi r деген формула. Осы бізде 40 pi екен. Бұдан автоматически табан радиусы 20-ға тең. Яғни мына центр болса, мына жақ 20 деген сөз. Конус жасаушының ұзындығы 25, мына жасаушысы 25-ке тең. Жасаушы және конус табаны арасындағы бұрыш тап. Мына бұрыш тап. Енді мына қарандар бұрыш табу үшін мына биіктікті түсіретін болсақ, міне ол дәл ортасына барады ғой. Міне бізде беріліп тұр бұрышқа әрі келе жатқан катет и гипотенуза беріліп тұр. Былай шыққанда ең оңайы косинус альфа тең бір келе жатқан катет ол 20 бөлу 25 немесе 4 бөлу 5. Бұдан енді альфа тең аркосинус 4 бөлу 25. На калькуляторда радианды қойыңдар обязательно. Калькулятормен есептей саласыңдар енді. Мына жерде менде дәл қазір калькулятор жоқ, бірақ есептей саласыңдар. Ары қарай кеттік ал. Енді осы конустың жоғары жағы келініп алынды дейді. Суретті көрсең қиып. Хи конустың кіші табанының радиусы 4. Мына жер 4 екен. Мына жер 4. Хи конустың кіші табанының радиусы 4 см. Хи конустың биіктігін таптық. Енді біз мына алдыңғы суреттерден білеміз. Мына жер 4 болса, табаны мына жерде 20 екен білеміз. Енді биіктік нөр табу керек. Мынан табу үшін мен жерде тік түсіремін тоже. Мына жер 4 болатын болса, мына жақ 16. Иә. Енді былай айтқанда мына нөрден көрсететін болсам, мына шпурста мына жерде былай тұрған 4. Нөр табу керек бізге, мына ұзындық табу керек. Енді мына жерге жеке сызық қояйын, былай шпурс тұр сонда. Шпурс. Мына жер 25, мына жер 20. Ну, допустим, мына жер 4. Бізге мына өрде қиық конустың биіктігін табу керек. Мына өрде табу керек. Ашты қояйын алдымен. Енді алдымен баған Пифагор теоремасымен мына өрде табу керек, бүкіл ашты. Үлкен ашты қояйын бұны. Үлкен аш, жазайын, үлкен аш тең. Мына жаққа жазайын. 25'tin kvadratı minus 20'nin kvadratı. 625 minus 400, 225, onun tübürü 15 eken bilemiz. O общий uzunluk 15 sonda. Sonda endi, biz bilemiz nanı tabu kerek. Aldımen mina bir tabu olayın ol üçin. Uksas figuralar. Kişkentay üç buruş pen ülken üç buruş uksas. Ne? Kişi üç buruş uksas ülken. Үш бұрыш деп қояйын. Кішкентай үш бұрыштың мына өрі жетін x дейін, иә. Катет x бөлінген 4. Енді үлкен үш бұрыштың сол x-нің сәйкес бізде үлкен h, ал ол бізде 15 бөлінген 20. Енді осы жерден x табатын болса қанша болады? 60 бөлу 20 3 шығады екен. Мына жер 3 болатын болса, яғни мына жақ 3. Общий бізде 15, олай болса h тең 15, ал 3 тең 12 бітті. Бұл жерде де 2 балл қойдым берілетін. Қиық конустың көлемін тап дейді. Жауабын сантиметр кубпен беріңіз. Және бүтін сайынға дейін дөңгелек теңіз. Бұл жерде сантиметр метрді балалар түгел. Содан кейін сантиметр кубпен бер деп тұр. Барлық нәрсе. Енді қазір бізде сантиметр деген қазір не ғой? В тең 3-тен 1 пи h r 1-дің квадраты плюс r1, r2, plus r2'nin kvadratı деген формула бар. 3'ten 1 көбейтілген. Енді жауабы сантиметр және бүтін санға дейін дөңгелек теңіз. Яғни пи емес бізде 3.14 болады. Сұрақты. Дөңгелекте деп тұрса пидің орнына қоямыз балалар. Ашымыз бізде бір қиық пирамиданың биіктігі, қиық конусының биіктігі 12. Көбейту 12. Енді аналардың радиустарының квадраты 4-тің квадраты плюс 4 көбейту 20, плюс 20 квадрат. Тең мына түгел сантиметр метр.
4 kaybısın. 3.114 köbeytü 4 köбеytü 16 mına yer 16 mına 80 mına 400 480 496 496 köбейтик 496 köбейту 4 496 köбейту 4 köбейту 3.14 6 68 29 68 29 76 дейін дөңгелек десем 62 62 30 болады. Ұмытпаңдар дөңгелек деді. Міне осымен болды бүгінге үш есепті береміз.